Кайырлуу күн, құрметті білім алушылар. Мен Демеубаева Жазира Аташевна, Алматы технологиялық университеті технология экономикалық колледжінің арнайы экономикалық пәндер оқытушысымын. Бүгінгі сабақтың тақырыбы шаруашылық әрекеттерінің әсерінен баланстың өзгеру типтері. Бұл сабақтың мақсаты шаруашылық әрекеттерін екі жақ жазбада көрсете білуге үйрету және білім алушыларға шаруашылық әрекеттерінің типтері туралы түсінік беру және шаруашылық әрекеттерін екі жақ жазбада көрсетіп, оларды баланстың өзгеру ықпалынан баланстың өзгеру типтерін меңгерту және білім алушылардың іскерлік қабілеттерін дамыту болып табылады. Мен өткен сабақта бухгалтерлік баланс туралы, шоттар туралы, екі жақ жазба туралы жалпы шолу беріп, шоттардың құрылысын үйреткенбіз. Енді бүгін екі жақты шаруашылық әрекеттерінің әсерінен болатын баланстың өзгеру типтері туралы үйретеміз. Кез келген бухгалтер жұмысының ең жауапты саласының бірі шоттарда шаруашылық операцияларын бейнелеу немесе проводкалар, бухгалтерлік проводкалар жазу болып табылады. Бұл дегеніміз қай шот дебиттелетінін және қай шот кредиттелетінін білу керек. Демек, кіріс қай шотта көрсетіледі және шығыс қай шотта көрсетілетінін білуі керек. Шоттардың корреспонденциясын анықтауда қателер жібермеу үшін шаруашылық операцияларының көп түрлілігіне қарамастан оларды 4 топқа біріктіруге, 4 типке бөлуге болады. Осы туралы түсіндірейін. Міне, шаруашылық әрекеттерінің типтері. Бірінші типінде А плюс X минус X тең P. Бұны қалай түсінеміз? А дегеніміз актив, P дегеніміз пассив, ал X дегендеріміз бұл шаруашылық актив пен пассивтің баланс баптары. Мысалы, актив жағында бір актив бабы көбейіп, бір актив бабы азайып отырады. Сосын пассивке тең болады. Ешқандай өзгеріс болмайды. Актившілік өзгеріс болады. Бұл деген сөз бір бабы көбейіп, бір бабы азаяды. Бірақ баланс валютасы өзгермейді. Енді екінші типта пассивтік шоттың біреуі көбейіп, пассивтік баптың біреуі азаяды. Бұл жерде пассившілік өзгеріс болғандықтан, бұл жалпы валютаның жиынтығына әсер етпейді. Сондықтан пассив пен активтің теңдігі сақталып қалады. Ал үшінші типта активтің бір бабы көбейеді, пассив бөлімінде де бір бап көбейеді. Демек, бұл жерде актив жағында да, пассив жағында да өзгеріс болатындықтан, бұл жерде жалпы баланс валютасы көбеюге өзгеріс болады, көбейеді, жиынтығы көбейеді. Ал төртінші типта активтің бір бабы азайып, баланстың пассив жағында бір бап азаяды. Сонда екі жақта да азаю болғандықтан шаруашылық әрекетінің жиынның ықпалынан әсерінен баланс азаяды. Бұны біз енді дәл осы 4 типті біз енді схема түрінде көрсететін болсақ, мына жерде жазылып тұр, актив және пассив деп, және активте дебитте көбею, кредитте азаю, ал пассивте дебитте азаю, кредитте көбею болатындықтан, мінекей, активтің бір шоты көбейіп, бір шоты азаяды деген сөз тек актившілік. Тек актившілік қана көбею болып тұр мына жерде. Бір жағында көбейеді, бір шот азаяды. Көрініп тұр мінекей, көбеюде бір шот тұрады, азаюда бір шот тұрады. Енді екінші типта тек қана пассившілік болғандықтан, пассив жағына барамыз, және бұл жерде бір жағы дебит азаяды, және бір жағында көбейеді. Енді үшінші типта активтің бір шоты көбейіп, көбею деген жағында, пассивтің бір шоты көбею деген жағында болғандықтан, бұл барлық графикті алып тұр. Ал енді төртінші типті активте бір шот азаяды, пассивте бір шот азаяды. Тек азаю деген жерді алады сызбасы. Енді біз осы 4 типті шаруашылық әрекеттерінде түсіндіріп көрейік. Мысалы міне. Бірінші шаруашылық әрекеті 12.50 дебитте, кредитте 10-10. Бұның мазмұнын және типін табуымыз керек. Демек, 12.50 10-10 деген сөз кассадан іссапар шығындарына қызметкерге ақша берілді дейді. Демек, кассадан ақша берілді. Активтік шот 12.50 активтік шот көбейіп тұр дебитте, және 10-10 активтік шот азайып тұр. Демек, бір шот актив жағында көбейіп, бір бабы азаюы, бір шоттың ол бірінші типқа жатып тұр. Енді екіншісінде сатып алушылардың дебиторлық берешегі төленді. Демек, дебитте 10-30, кредитте 12-10.
екеуі де бірінші бөлімнің шоттары болғандықтан активтік шоттар болар. Активтік шоттар біреуі есеп айырысу шоты көбейіп тұр дебетте, ал 12-10 кредитте азайып тұр. Демек, активтік шоттың бір бабы көбейіп, бір бабы азайып, актившілік өзгеріс бұл бірінші типтікке жатады. Енді үшіншісінде кәсіпорын несиесі қайтарылды дейді. Қайтарылды. Демек, 30-10 банк несиесі шоты дебетте азайып қайтарылып тұр. Пассивтік шот азайып тұр. Ал мына жерде активтік шот есеп айырысу шотынан кәсіпорынның ақша кетіп тұр банк қарызын қайтару үшін. Демек, пассивтік шот азайып тұр, активтік шот азайып тұр. Қараймыз, активтік шоттың азаюы бір бабының, пассивтік шоттың бір бабының азаюы бұл төртінші типті құрап тұр. Келесі, есеп айырысу шотынан еңбекақы төленді. Еңбекақы бойынша есеп айырысу, міне, міндеттеме азайып тұр қызметкерлердің алдындағы. Ал мына жерде есеп айырысу шотынан ақша жұмсалып тұр еңбекақы төлеу үшін. Демек, пассивтік шот дебетте азайды, активтік шот азайды. Екі жақты азаю, бұл актив шотының біреуі азайып тұр, пассив шотының бір бабы азайып тұр, бұл төртінші тип. Енді бесіншісіне көңіл бөлейік. Банк несиесін алу арқылы жабдықтаушының шоты төленді. Демек, банк несиесі дегенде міндеттеме кәсіпорын үшін, жабдықтаушының қарызы да міндеттеме, екеуі де пассивтік шот. Бірақ банк несиесін алып барып жабдықтаушының қарызын төлеп отыр. Демек, банк несиесі алынды деген сөз көбею кредитте болады. Банк қарызы көбейді міне, ал жабдықтаушының алдындағы қарыз азайды, төленді міне. Демек, бір пассивтік шот азайып отыр, бір пассивтік шот көбейіп отыр. Міне, пассивтік шоттың бір бабы көбейіп отыр, бір бабы азайып отыр, ол екінші типқа жатады. Келесі, алтыншы шаруашылық әрекетіне назар салайық. Еңбекақыдан жеке табыс салығы ұсталды дейді. Еңбекақы азайып отыр, 33-50 пассивтік шот дебетте азайып отыр, ал жеке табыс салығы, ол да пассивтік шот, міндеттеме салық бюджетпен есеп айырысатын міндеттеме. Бұл да мына жерде көбейіп отыр. Яғни есептеліп мына жерде ұсталып тұр міне, көбейіп отыр. Демек, бір пассивтік шот азайды, бір пассивтік шот көбейді. Бұл да қайсына жатады? Бұл да екінші типқа жатады. Алтыншы шаруашылық әрекет. Енді жетінші шаруашылық әрекетінде таза табыстың бір бөлігі резервтік капиталға аударылды дейді. Демек, жылдың аяғына таза табыс бөлінді де, содан бір бөлігі резервтік капиталға запасқа қорға аударылып қойды. Міне, 55-10 пайда шоты, бұл мына жерде азайып тұр, өйткені оның бір бөлігі резервтік капиталға барып тұр. Резервтік капитал көбейіп тұр. Демек, бір шот, пассивтік шот көбейіп, бір шот азайып, бір шот көбейгені, бұл тағы да екінші тип. Келесі, әкімшілік қызметкерлерге еңбекақы есептелді дейді. Әкімшілік шығындар, міне, 72-10. Шығындар әрқашан активке жатады. 72-10 активтік шот көбейіп тұр дебетте, өйткені шығын оларға. Ал 33-50 еңбекақы бойынша есеп айырысу көбейіп тұр, есептеліп. Яғни еңбекақы есептеліп тұр. Кімге? Әкімшілік қызметкерлерге. Бір активтік шот көбейіп тұр, бір пассивтік шот көбейіп тұр. Яғни екі жақты көбею, активтің бір шоты және пассивтің бір шоты көбеюі, бұл үшінші тип. Енді келесі 9-шы шаруашылық әрекетінде кассадан есеп айырысу шотына ақша кірістелді. Кассадан десе, касса азайды, кредитте активтік шот азайып тұр. Есеп айырысу шотына келіп түсті. Активтік шот 10-30 көбейіп тұр. Бір активтік шот көбейіп, бір активтік шот азайып, актившілік өзгеріс болып тұрғаны, бұл бірінші тип. Енді ең соңғысы, теріс бағамдық айырмадан сатып алушылардың дебиторлық берешегі азайды дейді. Демек, жабдықтаушылар теріс бағамдық айырма шегіп қалды, міне 74-30. Теріс бағамдық айырма, шығын, теріс бағамдық айырма бойынша шығындар, шетел инвесторлары, жабдықтаушылары теріс бағамдық айырмадан шығынға батып отыр мына жерде, және дебиторлық берешектері азайып отыр. Оның затын сатып алған адамдар доллардың, валютаның курс бағамдық түсіп, олар мына жерде ұтып отыр. Ал жабдықтаушы ұтылып отыр. Демек, бұл активтік шот көбейіп тұр дебетте, активтік шот азайып тұр.
болуп биринчи типке жатат. Минекей, құрметті білім алушылар, осы боюнча биз барлық шаруашылык аракеттер 4 топко бөлүнетин және олар осылай аныкталатынын түшүндүк. Сау болуңуздар, зыян көрүп тыңдагандарыңызга рахмет.